Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуі негізі атты Қазақстан халқына алғашқы жолдауында туризм саласын экономика қосар үлесінің шан теңіз екендігіне басым назар аударып, бұл саланы дамыту қажеттілігін ары қарайда қолға алу керектігін баса айтқан болатын. Өйткені әлемдік деңгейде де туризм саласы экономикада басты жетекші орындарды алады. Армысыз көрермен, эфирде ой сарап, тізгінде мен Анар Сабырова. Бүгінгі бағдарламада Алматы облысының туристік әлеуетін қалай көтереміз деген сауалды ортаға саламыз. Студия қонағы Алматы облысының туризм басқармасының басшысы Қуанышбек Мейрамбекұлы. Қуанышбек мырза, қош көрдік. Қош көрдік. Алғашқы сұрақымнан да Алматы облысында жалпы қанша туристік орын бар? Жыл басынан бері өңіріміздің көрікті жерлерін тамашалауға келген адамдардың саны қанша? Иә, біздің Алматы облысы туристік орындары өте көп. Оның ішінде атап өтетін үш ұлттық паркіміз бар. Іле Алатауы білетіндей Көлсай көлдері және де Шарын. Іле Алатауды айтып өтсек, осы 8 айдың қазір қорытындылары бар бізде. 616 мың адам келген туристер, Көлсай көлдеріне 300 мыңға жуық адам келген, Шарынға 100 мыңға жуық. Ол көрсеткіштер 8 айға жиналды осы жылдың, алдыңғы жылға қарағанда 35%-ға біз өсіп отырық осы жылы. Оның жаңа жұмыстарын айтып өтетін болсақ, ол біріншіден бізде өздеріңіз білетінде Көлсай көлдерінде жаңа визит центріміз ашылды осы жылы. Алдыңғы жылдарда бізде визит центрдан басқа бөлек жаңағы адамдар жүретін жаяу жүргіс орындары және де таулы аймақтардағы жаңағы құрылғылар көрсететін инфа жаңағы доски дейді бізде сондайлар және де туристтардың әлеуметін ашатын блогерлармен және де интернет саласында өте жақсы жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Соның арқасында бізге осы 1 миллионнан аса адам ұлттық парктарымызға келді. Бұл жерде Қонаев қаласын айтпағанда, Қонаев қаласының өзіне де 1 миллионнан аса адам келіп, туристтар демалды осы жазғы уақыттарда. Ол статистиканың бәрі осы жылдың соңына, келесі жылдың басына шығады. Бірақ қазіргі таңда көріп отқамыз, біз 20-30%-ға дейін алдыңғы жылға қарағанда туристтардың саны өсуі. Және де бізде е-қонақ деген электрондық құралымыз бар, жаңа сырттан келген қонақтарды қарайтын 8 айдың ішінде 102.619 адам келген туристтар шет елдерден. Алдыңғы жылға қарағанда бұл 60%-ға өсіп отыр. Жылдан жылға көретініміз жаңағы біздің бизнес өкілдерімен де араласқанда қызығушылық біздің осы таулы аймақтарға өте көп көңіл бөледі және Қонаев қаласына. Қонаев қаласында ең жақын тартатын ол біздің бәрі білетін Қапшағай су қоймасы болып табылады. Туристерге қызмет көрсетуге негізделген визит орталықтар жұмыс жасайды. Осының қызметіне тоқталсаңыз, визит орталықтардың ашудың қандай пайдасы бар? Визит орталықтары қазіргі таңда Алматы облысында 4 жұмыс атқарады. Оның ішінде жаңағы Көлсай көлдерінде, Шарында, Турген аймағында және де біздің Қонаев қаласында да ол бар. Сосын осы екіге бөлініп тұрған қазір Алтын Емел ұлттық парк, ол Жетісу аймағына қарайды, бірақ оның ішіндегі визит центр бар. Бұрынғы кезде бірге тұрғанда ол ашылған. Визит центрлар ол бізде жаңағы шет елдің опыттары. Ең бастысы ол біздің жаңағы келген туристтардың қауіпсіздігін және жайлы демалуын ол жерден жақсы әсер алуына бірінші бағытталған. Ол жерде жаңағы СГО дейді, санитарно-гигиенический узлы, оның бәрі тегін беріледі. Және де ол жерде тамақтанатын орындар бар, ол жаңағы ақылы түрде. Және де ол ұлттық парктардың ішінде болса, әдемі өздеріңізге киімнің, сол ұлттық парктың жаңағы сувенир ретінде шетелдің адамдары болсын, өзіміздің адамдар, қазақстандықтар болсын, алып қол жетімді бағамен сатып ала алады. Визит орталықтардың құрылысын кімдер жүргізеді? Жалпы бұл орталықтар жекеменшіктің иелігінде ме? Басынан бастап осы визит центрларды біз бағытталып қарап бастағаннан бастап
бірінші қойған мақсат жаңағы біздің бастардың ол біздің бюджетқа жаңағы нагрузка салмаңдар деді. Бюджеттан әрі қарай инвесторлармен жұмыс істеп, инвесторларға осы жолды көрсетіп, пайдасын жаңа көзін ашып, және де инвесторлармен жұмыс атқарындар деді. Соның арқасында қазіргі біздің визит-центрлар бәрі инвесторлардың ақшасына салынған, өздері жаңағы 100%-дық содержание дейді, оның бәрін өз инвестор қалтасынан шығарып, жаңа киімнің бәрінен туристтарды қабылдауынан бастап шығарып салуына дейін инвестордың қаржысында. Инвест жобалар туралы айтып өттіңіз ғой, жыл басынан бері қанша инвест жоба жүзеге асты туризм саласында, және де тартылған инвестиция көлемі қанша? Инвестиция қазіргі таңда Алматы облысында жақсы қарқын алуда, және де өздеріңіз біліп жүргенде осы Алматы облысында көп Талғар ауданының тұрғындары да біледі. Бізде Ойқарағай деген демалыс орны бар, ол Ойқарағай демалыс орны қазір үлкеюде. Өзерде инвестицияның құны 100 миллион доллар, ақш долларынан аса. Қазіргі таңда 28-ші жылға дейін сол инвест проектіміз бітуі керек. Одан да бөлек бізде инвест проекттер өте көп. Оның бірі міне Көлсай көлдерінде визит-центр ашылды. Екі қабатты үлкен визит-центр, оның ішінде жаңағы тамақтанатын орындары бар, және де сатылатын жаңа магазин орындары бар, сувенирді жаңа туристтарымызға. Одан да бөлек жаңа санитарно-гигиенический узлы, комната отдыха дейді, комната жаңағы туристтардың демалып, қанығып, жаңағы электрондық құралдарын жаңағы зарядта болатын жерлері де бар. Соның бәрі, одан бөлек те Қонаев қаласында Дельмар демалыс орны бар, оның үлкеюі бар. Ол осы жылы жаңағы гостиница расширение дейді, гостиницасын ашып, үлкейтіп, қазіргі таңда жұмысын атқаруда. Алдыңғы жылда осы біздің Қонаев аумағында зона жаңағы демалыс орындары өте қарқын алып, жақсы жұмыс істеді. Қазіргі таңға дейін олар жұмысын атқаруда. Бірақ осы Алматы облысы бөлінердің алдында, Қонаев қаласына біз көшіп келердің алдында, өздеріңіз білетіндей Қапшығай қаласы ол кезде 3 айдан көп жұмыс істемеген. Бірақ қазіргі таңда бізде демалыс орындары 60-70%-дары қазіргі таңға дейін жұмыс істеп келеді. Алматы облысының көркем табиғаты туристік әлеуетті арттыруға сұранып отыр. Осы орайда экотуризм жайына назар аударсақ, былтырлары Алматы облысының әкімі Марат Сұлтанғазиев Көлсай көлдеріне апаратын жолға электромобильдерді жүргізу керек деген ұсыныс айтқан болатын. Бұл тапсырма қашан, қай кезде орындалады деп күтілуде? Иә, Марат Елеусізович айтқаны бар. Одан бөлек біз жаңағы инвесторлармен ол жобаны қазір жұмысымызда алдымызда, және де Кеген ауданының әкімдігі, және де инвестор қазіргі таңда жер аумағын белгілеуде жұмыстары атқарып атыр. Ол белгіленгеннен кейін олар құрылыс жұмыстарын бастайды. Келесі жылға менің ойымша жаңа келген туристтарды жаңа көліктермен біз Көлсайға апаруымыз бүкіл мүмкіншіліктеріміз бар. Ол енді біріншіден инвестордың қаражаты, инвестордың жобасы, әкімдіктен бәр көмекті біз қазір инвестормен бірге жұмысты атқарып жатырмыз. Электромобильдер Көлсай көліне қатынайтын болса, келушілердің қалтасына ауырлық түсірмейді ме деген заң сауал туындайды. Оны да біздің әкіміз өз жағы қарап отыр, ол жағдайды да ең біріншіден бізге электро көліктерді кіргіздерде инвестормен баға жағын. Оның өзіміздің қазақстандық туристтар бар, шетелден келген туристтар бар, және де ішінде жүріп жұмыс істейтін Көлсай көлдерінің басында жұмыс істейтін де біздің өзіміздің тұрғындарымыз бар. Ең бастысы біз қазір дифференциальный разница дейді, туристтар соны қарастырып жатырмыз. Ол жерде бір баға қатаң сақталып қалмайды, жұмыс істейтін кісілерге төмен бағамен, және де келетін туристтарға бөлек бағамен сатылатын жаңағы билеттер болуы мүмкін.
жаңағы қалтаға қат тұрмау үшін ол жерде бізде социальный жаңағы лестницамен қарастыратын боламыз. Және де жаңағы мектеп оқушылары бар, және де студенттерге де жеңілдіктер міндетті түрде қарастырылатын болады. Туристік өңірлерде кәсіппен айналысатындар жабайы табиғатты сақтап қалу керек, өйткені табиғаттың осы бір тамаша құбылысын көруге келетіндердің саны осыған негізделген деп айтып жатады. Иә, жабайы табиғатты сақтау арқылы инфрақұрылымды дамыта аламыз ба? Иә, бұл жерде мен де өзім аптасына 3-4 рет жаңағы инвесторлармен және де осы бизнес атқарып жүрген кісілермен кездесемін осы салада. Дұрыс, өте дұрыс, біздің жаңағы туристік аймақтарымызды ол қазіргі таңда ғана қолданып қалып, ертесі күні ол жерді тастайтын зат емес. Оны біз келе жатқан жастарымыз бар, болашағымыз бар, соған қарап соларға қалдыруымыз міндеттіміз. Және де ол экология жағын біздің жаңа басшымыз да айтып атыр, президентіміз. Қазіргі таңда менің ойымша өте технологиялар дамыған бізде. Біз бірдеңе саларда немесе жаңағы аудандағы әкімдіктер бірдеңеге жаңағы рұқсат берерде, бірінші ол экология департаментінен де өтеді. Одан бөлек жаңағы біздің общественный совет дегендер де бар. Бізде туризм басқармасы жағынан ол жақты қатаң қарап отырамыз. Экология бірінші қойып, екіншісін туристтарға мүмкіндік жасауды біз жөн көріп отырық осы таңда. Қазіргі таңда жол жасаған кезде немесе де инфрақұрылым дейді, бір жерлерден жаңағы ұлттық парктардың ішінен заң бойынша қазір өзгерістер енгізілуде. Оның ішінде жол, су, газ, свет инвесторларға тартып беру жобасы қаралуда. Бұл жерде міндетті түрде бізде Қазақстанның беделді экологтары да кірісіп жұмыс атқаруда. Еліміздің салт-дәстүрін, ерекшеліктерін, ұлттық құндылықтарды насихаттайтын туризмнің негізгі бағыты этнотуризм. Өңірімізде бұл сала қаншалықты дамуда, оған қандай да бір ерекше көңіл бөліп жатырсыздар ма? Қазіргі таңда этнотуризм бізде Алматы облысында жақсы дамыған. Оның шындығын айтар керек, Алматы қаласында 2 миллионнан аса халқы бар. Соның арқасында да бізде этнотуризм осы Алматының төңірегінде жақсы дамыған. Ол Талғар ауданы және де Қарасай ауданы, бірақ бұл жерде айта кетерлік Кеген ауданында да және Ұйғыр ауданында этнотуризм жақсы дамып келе жатыр. Этнотуризмді біз біріншіден таңғалдыра білеміз жаңағы келген шетелден кісілерді. Одан да бөлек біздің алда келатқан болашақ жастарымызға да ол үлкен сабақ. Соның арқасында бізде этнотуризм әр ауданда қазір жақсы қарқын алып дамып келе жатыр. Ол жерлерде бір күннен бастап 2-3-4 күнге дейін жаңағы экскурсиялары болады, жаңағы қызықты ойындар, ұлттық өзіміздің бағыштай жаңы білетін өзіміздің ұлттық ойындарды да көрсете аламыз. Қазіргі таңда этнотуризм біздің Алматы облысында өте қарқын дамып келе жатыр. Осы орайда этноауылдардың жұмысы туралы ақпарат беріп өтсеңіз. Иә, этноауылдар қазіргі таңда бәрі ол инвесторлық жоба, инвесторлар өзі ашуда. Алматы облысынан әкімдіктен біздер жаңағы олармен бірге жұмыс атқарудамыз, бірақ ақша жағынан олар 100% өздерін қамтиды. Және де осы жылы 2024-те шетелден келген туристтарды Алматы облысы жақсы, рекордты сандарға шығып қабылдады. Оның ішінде бізде соцопрос деп айтылады, шетелден келген адамдар сұрағанда ең ұнаған Алматы облысында ол біздің таулы аймақтар, және де көлсай көлдері, шарын үй, оның ішінде бестікке кіретін осы этно ауылдарымыз, оның ішінде тағамдарын айтып өтеді көп кісілер, және де ұлттық ойындарымызды. Этно ауылдарымызда ең қызығы ол
адам шетелден келген болсын, немесе өзіміз жаңағы қазақстандықтар болсын, олар жаңағы ойынның ішіне кіріп, соның бір жаңағы актері болып өзін сезіне алады. Сол жері өте қызығушылық алып келіп, адамдар өте көңілді күймен қайтып, және де сарафанное радио дейді, сонымен жақсы дамудамыз. Этно ауылдар туралы ақпараттар, қандай платформаларда қол жетімді, қандай да бір карталар бар ма этно ауылға жол бастайтын? Я бізде интернет желілерінде, және де Тугиз программасында, және де Google Maps дейді, Google жаңағы поисковик. Сояқа этно ауыл Алматы, Алматы облысы деп жазсаңыздар, түгел шығады, олар өте қазіргі таңда көп, және де бағалары өте қол жетімді. Жаз мезгілінде демалысты табиғат аясында өткізушілердің қарасы көп болады, ол әрине түсінікті, тамылжыған табиғатты жылы мезгілде көргілері келеді. Ал қыс мезгілінде өңірімізге келетін туристердің саны көп пе, әлде жаз мезгілінен салыстырғанда азырақ па? Жаз мезгілімен салыстырғанда азырақ, бірақ қазіргі таңда жақсы қарқын алуда. Қысқы мезгіліндегі бізде туризм дамып келе жатыр. Оның бірі жаңа алда айтып өткендей, ойқарағай таулы шатқалы жаңағы үлкеюде. Ол деген үш есеге үлкейіп өзінің нарқын көрсетсе, менің ойымша қысқы туризмді біз өзімізге жаңағы жаз кезіне қарағанда, қысқы туризмді өзіне жаңағы жақсы нарқын алып өседі деп сенімдемін. Одан да бөлек бізде қаскеленнің таулы аймақтары бар, Қарасай ауданының. Ол жерде де өздеріңіз білетін шығарсыздар, жаңағы балон мен кішкентай балдарда жаңағы ересек кісілерде жаңағы түседі және де ойнайды. Одан бөлек шаңғы тебу бар бізде осы Алматы облысының аймақтарында. Қысқы туризмді қазіргі нарқы қарқын жұмыс жүруде, бірақ жазға қарағанда айтуға шындығы азырақ туристер. Жалпы қысқы туризмді дамыту үшін жыл 12 ай өңірімізге туристер ағылып келу үшін басқарма басшысы ретінде өзіңіздің ұсынатын ойыңыз немесе нақты жоспарыңыз бар ма? Жоспарларымыз бізде басқарма тарапынан, мен өзім ғана емес, бүкіл команда болып жұмыс істейміз, және әкімдіктер бар, және де бізде осы туризм министрлігі бар, комитетіміз бар. Бірге аптасына бірлес біз кездесіп, жаңа электрондық желіде әртүрлі жаңа сұрақтарды көтеріп, оны шешуге тырысамыз. Және де жаңағы сырт елді конференцияларда басқа инвесторлармен кездесіп, оларды да шақырып, олармен де жұмыс атқарамыз. Қазіргі таңда біріншіден туристтардың бәрін шақыруға Алматы облысы болсын, Қазақстан болсын болады. Оның бәрі көбісі келіп, бірақ өзіне қанағаттандырылмағандықтан жаңағы дұрыс демаламай кеткені, оны біз күтпейміз. Ең бастысы біз оларға жаңағы қауіпсіз және де жайлы орындар дайындауымыз тиіс. Және де оларды дұрыс күтіп, олар келесі рес келетіндей жағдайға жетуіміз керек. Сол үшін жаңағы қабат-қабатынан асықпай туризмді дамытуымыз тиіс. Бір уақытта жаңағы бәрін шақырып, бірақ біздің жаңағы инфрақұрылым шыдамай, оған артқа қалып қалғанымызша, біз асықпай қазіргі жұмысты күн сайын және де ай сайын атқарып келеміз. Оның бірі айта кетерлік осы жерде 7.5%-ға осы жылы алдыңғы жылға қарағанда номерной фонд дейді. Бізде жатақ орындары, гостиницалар болсын, зона отдыхаларда, комната отдыха бар және дом отдыха бар, соларымыз өсіп отыр Алматы облысында. Оны да бір уақытта біз өсіріп жері алмаймыз, бірақ инвесторлар дайыны көп осы жатақ орын ашатынды. Неге біз оларға бүкіліне жаңағы осы жерге гостиница солуға, Қонаев қаласы болсын, Кегенде, Көлсайда рұқсат бере алмаймыз? Ол деген біріншіден жаңа өздеріміз айтып өткенде экология мәселесі бар. Және де біздің осы тұрақты халқымызға келіп тұрған инфрақұрылым, газ, су, свет, соған нагрузкасы бар.
оның әр несін, әр жаңа нагрузка дейді, оны есептеп, өзінің саласының міндетті жаңа адамдары айтпайынша, біз оны бәріне рұқсат бере алмаймыз. Сол үшін ең бастысы, мен ойымша, туризм қарқын жақсы алып келатыр. Қазіргі таңда да біз жұмысты атқарып жатырмыз, және де атқарамыз деп сенімдемін. Оған әкімдіктер де, жаңағы министерство туризма, жаңағы біздің жаңа комитетіміз де өте нарқын алып көмектесуде. Одан бөлек, өздеріңіз білесіздер, осы жылдың жаз айының басында біздің басшымыз, президентіміз атап айтқандай, туризм экономика саласында алдыңғы орындарға шығу керек деді. Соның бәрін біз жұмыс атқарып жатырмыз қазір. Экономика деп қалдыңыз ғой, жыл басынан бері Алматы облысының қазынасына туристік саладан қанша түсім түсті? Бұл жерде ең қызығы айтқанда алдыңғы жылға қарағанда 30%-ға ұлғайды осы жылы, өсті жаңағы түсімдері. Оның бірі денсаулық демалыс орындары 4,2 миллиард теңге алып келді. Бірақ одан бөлек біз деген жаңағы денсаулық демалыс орындарынан бөлек жаңағы ұлттық парктарымыз бар. Және де оның ішіндегі біздің магазиндар жаңағы ішіндегі сатушыларымыз бар, тұрғындар бар, жаңағы сол жерде отырып такси ретінде үстіге көтеріп, және қайынды, көлсай, шарын өзі кіші пейіл жаңа экскурсия жасайтын. Одан бөлек бізде гидтарымыз бар. Оның бәрі бізде статистический данныйларда предпринимательский деятельность ретінде ақша шығып жатыр. Бірақ туризм жағынан ол статистика көрінбейді. Бірақ біз көріп отқанымыз осы денсаулық демалыс орындарының өзі 30%-ға өсіп 4,2 миллиард теңге жаңағы табыс алып келіп отыр біздің бюджетке. Налог ретінде қалған туристік аймақтарда да 30%-ға біз көріміз бойынша өсіп отыр. Одан бөлек жаңағы атап өткендей 102,619 шетелдік адамдар келді 8 айдың ішінде. Ол тағы да өседі, мен білуім бойынша әлі 20 немесе 25%-ға осы жылдың соңына дейін өседі. Шетелден келген адамдар бізде бір күнге келмейді. Олар деген жаңағы бізде минимальный срок дейді, сол минимальный срогы 3 түннен бастап 10 түнге дейін орташа есеппен. Сол кісілер бізге ең көп жаңағы жатақ орындарын ақша алып келетін, және де осы жердегі тамақ орындары бар, соларға өте көп ақша алып келетін кісілер 60%-ға өсіп отыр шетелдік адамдар. Біздің ішіміздегі қазақстандықтар демалғанда, оларда біз көріміз бойынша 80% немесе 85%-ға төменірек шетелдік азамат туристтарға қарағанда алып келеді төменірек ақша. Неге десеңіздер, қазақтар өзі қонақжайлық қой. Біз бір жерге барғанымен басқа қалалардан жаңағы Алматы облысына келгенде ең бірінші біз туысқандарымызға звондап солардың үйіне қонып, және де солар арқылы солардың автокөліктерімен жаңағы көлсай қайындыға барып көре аламыз. Шетелдіктерге ол қол жетімсіз, сол үшін біз шетелдік адамдармен жаңағы салыстырып статистиканы қалай шығаруға болатынын айтып отқан 60%-ға дейін өскенін көріп отырмыз. Енді соңғы сұрақ, Қуанышбек Мейрамбекұлы, келесі жылы туризм басқармасының мұрындық болуымен қандай ілкімді істер жүзеге асырылады деп күтілуде, қысқа нұсқа айтып берсеңіз? Қысқа айтқанда ең бастысы бізде инфрақұрылымды қарау, және таулы аймақтарды жаңа президент атап айтқандай Түргенш жаңағы өңірлері бар, және де Алматының таулы аймақтары деп айтылады. Алматинский горный кластер, оның ішінде Алматы қаласы мен Алматы облысы бірігіп жұмыс істейміз. Қаскелеңнен бастап Түргенге дейін ол жалғасады. Сол бойынша өте нарқын жұмыстар жүргізіледі. Және де осы бізде қазақтарға өзіміздер және шетелдік туристтарға белгілі жаңа шарын, көлсай, қайынды, және де плата асы дейді, асы үстірті сөз жерлерде инфрақұрылымдық жұмыстар жүргізіледі. Одан бөлек инвесторлармен бізде талғар аумағында жатақ орындары салынуда. Оның бірі Құдай қаласа салынатын 500 орындық жатақ орны салынады. Және де Қонаев қаласында да қазір нарқын алып демалыс орындары өте көбеюде. Сол бағытта бірінші жұмыс атқарамыз біз.
Екіншіден, бізде келе жатқан жылға шетелдік азаматтарды күтіп алу болады, оларды жайғастыру, қауіпсіздік қамтамасыз ету. Ол бойынша қазір полиция департаментімен жұмыстар атқарылуда. Қазіргі таңда сіздер білетіндей кейбір қалаларда бар туристік полиция дейді. Туристік полиция бойынша біз жұмыс қазір атқарып жатырмыз. Құдай қаласа, келесі жылы туристік полиция да пайда болуы мүмкін. Одан бөлек, қазіргі таңда келесі жыл бізде Қазақстандағы Қытайдың жылы болып саналады. Содан осы Қытай республикасынан көптен туристтарды күтудеміз. Ол жерге де жұмысты жаңағы гидтардың оқуын қамтамасыз етудеміз. Олар да біздің жобамызда бар. Ол келген жаңағы қонақтарды дұрыс қазақтардың ұлттық насихаттап және де біздің туристік аймақтарды дұрыс көрсете алатындай жұмыс атқарудамыз оқыту бойынша. Жақсы, Қуанышбек Мейрамбекұлы, тұшымды жауаптарыңыз үшін алғыс айта отырып, осымен бағдарламаны тамамдаймыз. Құрметті көрермен, әлемде әрбір 16-шы жұмыс орны туризм саласының ықпалымен құрылады. Барлық салық түсімдерінің 5% дәл осы салаға тиесілі. Осыған қарабақ туризмді дамыту арқылы ел экономикасын толыққанды драйверіне айналдыруға болатынына көз жеткізе аламыз. Сіздермен бірге болған мен Анар Сабырова, әр ойды ардан сараптаймыз, дидарласқанша.